Амансыздар ма, ардақты ағайын, бұл денсаулық жайында хабар беретін дәрігер кеңесі хабары. Студияның бүгінгі қонағы онколог дәрігер Олжас Сабырұлы. Қош келдіңіз. Төрлетіңіз, студия төріне жайғасыңыз. Қал жағдайларыңыз қалай? Жақсы. Қазір мына COVID деген ауру бұл созылмалы науқастар үшін өте қауіпті деп жатыр. Қаншалықты қауіпті, қай жағынан қауіпті? Именно онколог, онкологиямен ауыратын науқастарға бұл өте қауіпті. Өйткені онкология ауыратын науқастар бізде иммунитеттер өте төмен деп аталады. Поэтому COVID-19 иммунитет төмен кісілерге қатты жұғады, поэтому онкологияға болмайды ондай негізі. Олар қалай енді сақтану керек, не істеу керек бұндай жағдайда? Общий карантин сақталу керек, как бізде айтып жатады, жаңағы дистанция болу керек араларында, қашықтық болу керек, сосын үйде отыру керек көбінесе, и иммунитетті ол кісілер енді көтере алмайды, өйткені ол кісілердің жаңағы ішетін дәрілері бар, сол бір қалыпты ұстап тұрады сол дәрілер. Именно жаңағы онкологиямен ауыратын науқастарға не жоқ, жаңағы бәріне жалпы не бірдей талап, бірдей талап бар. Жалпы бұл онкология деген қандай ауру? Онкология деген енді мен көбінесе енді қазір медициналық тілмен көп айтып кетсем, сіздер түсінбей кетесіздер. Енді мен өзім науқастарыма қалай түсіндірем, сол айтып кетейін. Қатерлі ісік, да? Қатерлі ісік ол бізде ағзада клетка бар. Клетка бөлініп бастаған соң, ол өзі уақытысына келген соң бөлініп бітеді. Ал именно қатерлі ісік дегеніміз ол бөлініп, ешқашан тоқтамайды, сол кезде жаңағы басқа ағзаларға өсу бастайды, басқа жаңағы есімі сүт обыры болса, ол жаңағы өкпеге өсу бастайды, миға кетуі мүмкін, лимфа түрімен. Сол үшін қатерлі ісік деген сол, өзі клетка өсе береді деген, өсу деген. Тоқтамай өсу деген сөз. Бұл клетка әрбір адамның организмінде бар дейді? Иә, ол клетка әрбір организмінде бар. Ол өзінің жағы стадия саттарынан өтеді. Сол өткен соң ол өліп қалу керек, ол клетка. Негізі адамның организмінен ол өлу керек? Да, өлу керек. Ал қандай жағдайда қозады? Оның факторлары көп, мысалы этиологиясы былай болып келеді, химиялық факторы бар, биологиялық факторы бар. Ол дегеніміз не? Тарқатып-тарқатып айтып жіберсек? Химиялық факторымыз, мысалы, қай жерде жұмыс істейміз, мысалы, жұмыс жеріне байланысты адамды. Мысалы, егер де ол жаңағы темір табатын жерден болса, ол кісілер неге ерте пенсияға шығады, потому что өте өзі организмдеріне жағымсыз. Сол жерлерде ол кісілер жаңағы ауамен демалатын өте жағымсыз химиялық заттар бар. Сол химиялық заттар сол онкологияға алып келу мүмкін, ол химиялық. Биологиялық десек, биология ол вирус. Мысал, вирус бізде Эпштейн-Барр вирус дегені бар. Ол вирус адам ағзасында, мысалы, жатыр мойын, мысалы, сегінде жыныстық қатынасу, мысалы, бесперебойный жыныстық дейді ғой жаңағы, сол кезде болады. Сол неше түрлі факторлар бар сондай. Тағы қандай фактор деп айтсам болады. Например, канцерогенный фактор. Канцероген, қалай тамақ ішеміз, соған да байланысты, экология қатты байланысты. Мысалы, семейліктер, олар ожақта радиационный фон үлкен, поэтому ожақта олар жаңағы қатерлісікке көбірек болады. Шалдығады, иә? Ал балалардың арасында қазір бұл аурумен жүгінгендер көп пе сіздерге? Өкінішке орай, иә, өте көп. Өйткені балаларының арасында ол балалар, мысалы, мен жаңа айтып кеттім, химиялық олар ол жақта жүрмейді ғой, бірақ эмбрион, мысалы, эмбрион ретінде, мысалы, шешесіне мутация болған кезде, или әкесіне бір мутациясы, мутагендік факторы болған кезде, балаларда жаңағы қатерлісік пайда болуы мүмкін.
Енді мутагендік фактор дегеніміз, бұл тұқым қуалайды дегенге жатқызуға болады ма? Да, солай дұрыс айтасыз, өте дұрыс жауап. Мутагендік фактор, ол жаңағы исследованиялар, молекулярны өрімінде жаңағы әлі дұрыстап исследования болғаны жоқ, әлі исследоваться етіп жатыр. Поэтому нақты нәтижесін, нақты неден болатын әлі белгісіз ол, именно балалардың. Таралуының әртүрлі жолдары бар дейсіз ғой. Енді қазіргі кезеңде, дәл осы пандемияның кезінде, сіздерге осы аурумен жүгінгендер көп пе? Пандемия кезінде осы аурумен үйтіп деп айтамайым. Ол бұрынғыдан... Жалпы бұл вирус жаңағы онкологиялық талшықтарды қоздырама деген сауал ғой? Жоқ, ондай мысалы келтірген жоқ. Ондай ешқандай исследования жоқ. Өйткені бұл вирус өзі соңына дейін зерттеліп бітілмеген, поэтому біз әлі білмейміз оны. Мүмкін бар шығар, мүмкін де бар шығар. Енді онкологтарға қандай жағдайда көрінген дұрыс? Онкологтарда енді бізде көрінген дұрыс, мысалы, кейбіреулер үлкен дәреттері, мысалы, бір айлап, екі айлап барамай жүрген кісілер. О кісілер ойлайды, ол жаңағы, ішім қатып қалды деп, дәрі ішіп дейді бастайды. Ол кезде өте самолечение дейді ғой жайында. Өзін-өзін емдеумен айналысуға болмайды. Ол үшін жаңағы өзінің поликлиникасы бар, поликлиникасында терапевт бар, терапевт қараған соң керек болса ол терапевт онкологқа жібереді, онколог өзінің тәсілдерімен көріп диагностика жасайды. Тағы қандай, мысалы, шүйдеп баратса, мысалы, адам азып баратса, тоже. Ол азған деген, мысалы, белгілі бір аз уақыттың ішінде тез азып кетуі? Иә, аз уақыттың ішінде азу бастағаны, өйткені, мысалы, ешқандай диетада отырмаса, тамағы сол бір қалыпты болса, бірақ азып баратса өзі адам, ол тоже бізде жаңағы өте қалыпты деп саналады, соны білу керек. Жаңа онкологияға ғана әм жатпайды, конечно. Эндокринологиядан болу мүмкін, но онкология тоже не исключается. Бірақ жаңа организмдегі бір жаңағы басқаша бір нәрсе болды деген сөз, дабыл қағылды деген сөз. Организмде өзгерістер болып жатыр деген сөз. Неге, неліктен бір кісілер, мысалы, әйел адамдар жаңағы өздері азғандарына қуанып, мен ойлайым, ол тезірек үйтіп азған, ол дұрыс емес. Аз уақыттың ішінде? Да, аз уақыттың ішінде азған ол дұрыс емес деп ойлаймын. Енді салыстырмалы түрде айтайықшы, бұрында жаңа есепте алынған, учетта тұрған дейміз ғой, бұрында есепте тұрған науқастар сіздерге белгілі бір өзінің профилактикалық уақыты бар, келіп жүгінетін. Ал пандемия кезінде олар жиі жүгініп жатыр ма, салыстырмалы түрде айтып өтсек осыны? Пандемия кезінде қазір олар өз уақытысымен келіп жатыр. Біз жаңағы сұрайтын только бір анализ, ПЦР, COVID-қа ғана тапсырып келеді ол кісілер. 7 күн болмаса, ол кісілер спокойно жаңағы өзінің уақытысымен келіп, қаралып. Мысалы, бірінші жылы ол кісілер 3 айда бір қаралып тұру керек. Екінші жылы 6 айда бір қаралып тұрады. Үшінші жылдан бастап, жаңағы бір жылда бір қаралып тұрады. Бізде онкологияда 5 жылдық өмір сүру деген жаңағы бөлінеді. Сол 5 жылдың ішінде рецидив болмаса, ол өте жақсы деп ойлаймын мен. Бірақ олар өмір бақи сол учетта тұрады. Өмір бақи. ПЦР ақылы ма? Егер де ол кісілер жаңағы өзі плановый дейді ғой. Плановый, если осмотрына келсе, жаңағы ол кезде олар поликлиникасына барып, тапсырып, уақытысымен келеді. Тегін? Тегін. Ал планнан тыс болса? Планнан тыс болса, уже ақылы болады. Потому что енді уақытысы келген жоқ қой. Ол кісі бет албатты, жалыптармен, егер де жаңағы өздерінің қандай бір деңке мазалап жатсақ, ол өзде болады. Келуіне болады, ә? Өзім ойлып келес алым деген жоқ ондай. Өзінің уақытысы бар жаңа. Онкологиялық ауруға шалдыққанын қалай білуге болады? Онкология жаңағы, айтып кеттім ғой басында, сол азып бастаса, ол жарайды бір нәрсе, да? Одан кейін оны диагностикалық анықтау керек.
диагностикалық методте, это то онкология ісік табылғанмен ісіктің табиғатын білу керек. Ісіктің табиғаты болынады өзіне. Мысалы, ол өзі гистотипқа бөлінеді. Гистология. Мысалы, карцинома дейді, саркома деп бөлінеді. Карцинома дегеніміз эпителиалдық тканьден бөлінеді. Именно сүт обыры, жаңағы өкпенің қатерлісігі сол карциномаға жатады. Саркома дегеніміз ол жаңағы мягкий ткань не дейді ғой сол. Сүйек сол жерде образуется, именно жаңағы саркома деп. Поэтому он обязательно несін білу керек, гистотипін білу керек. Ол үшін міндетті түрде сіздерге жол болады. Иә, ол кезде өзі бізге жабылады. Ол кезде патоморфолог деген дәрігер бар. Ол кісі жаңа микроскоппен өзі көреді, өзі жаңа заключениесін береді. Сол берген соң біз уже ем бастаймыз. Ем бастаймыз. Әр гистотиптің өзінің емі бар. Онкологияда бәрінде бір ем болмайды. Онкологияда үш ақ ем бар өзі. Операция, сәулелік ем дейді, и химиялық ем. Қай түріне қай келеді, сол түрінмен біз ем дейміз. Мысалы, саркома ол сәулелік емге өте келмейді көбінесе. Көп доза беру керек, чтобы сәулелік жұмыс істеу үшін. Сол үшін ол химиямен көп кетеді саркома дейміз. Саркома өте қатерлі ісік. Осылардың ішінде емі. Жақсы. Енді жақсы нәрсеге қарай ауысайық. Өмір сапасын жақсартудың арқасында аурудың соңғы сатысына шалдыққандардың ғұмырын ұзартуға болады дейді. Ол рас па, және қандай жолдары бар? Иә, айтып. Психологтар айтып жатады, иә, аурудың бәрі мида дейді да, адамның көңіл күйінде дейді. Сіздер қандай? Сіздің сұрақ қойып отқан жоғарғы сатыда ғой. Жоғарғы сатыда енді ол кезде біз көп адамдарға көмектескіміз келеді, бірақ та енді көп сатысы дәу болғаннан кейін біз кейбір кезде енді шамамыз жетпейді, но шамамыз келгенше ем бастаймыз. Ол кезде жаңағы сіз айтып кеттіңіз, качество жизни дейді, бізде сол басты мақсатқа сол жүреді. Біз жаңағы, если бір жері ауырса, сол ауырған жерін блоктау жаңағы. Обезболивающие, назначать эту, да. Или, мысалы, сәулелік емен, басқа жерлерін, тоже, качество жизни, чтобы улучшить, не түріміз керек, жаңағы. Тоқтататын, аха. Одан бөлек, жаңағы көңіл күй, адамның көңіл күй. Адам көңіл күй. Еще психологпен жұмыс істейді ол кісілер. Міндетті түрде. Сіздер оны жолдама бересіздер ма, психологқа, әлде олар өздері бар? Штатта біздің өзіміздің психолог бар. Ол кісілер келіп, кеңес болса, біз уже науқастың уже көңіл күйіне қараймыз. Если көңіл күйі түсіп, кейбіреулер уже емінен бас тартып жатады, мен уже үйге алып кетсінші деп сұрайды. Сол кезде біз ол кісілерге кеңес береміз. Психолог бар, психологпен сөйлескіңіз келе ме деп. Сол кезде кейбір кісілер енді біздің менталитетке байланысты, бізде көбісі енді психолог десе, мен психбольной емеспін деп сөйтіп шығатындар бар. Ол психолог деген психбольныйларды психотерапевт лечит. А психолог ол жаңағы именно өзінің жанының сырын айтып жаңағы ішкі жан сырымен бөлісіп. Иә, ішкі жан сырымен бөлісіп, сол қандай көңіл күйге түсіп кеткенін айтып, содан кейін ол кісі психолог түсініп, өзінің емін қабылдатады. Сол кезде психолог көбісі, сол кезде уже барып түсінеді, что психологпен жұмыс істеу өте келіп, бізге рахметін айтады. Ол рахмет психолог бізге кеңесін берген өте күшті. Мен тағы да сөйлессем ба, тағы да бола ма ол кісімен кеңес берді. Без проблем. Ол кезде біз кеңес береміз. Жолдама береміз. Жолдама береміз, аха. Рахмет, енді бүгінгі тікелей эфирге келіп, өзіңіздің жаңағы біліктілігіңізбен бөліскеніңізге, енді хабардың соңында дәрігерлік кеңесіңізбен бөліссеңіз. Дәрігерлік кеңесім менде сол жаңағы, егер де ағзып бастасаңыздар,
бізде мына көп азып бастасаңыздар, оған қарау керек, неге азып бастады. Бірінші жаңағы терапевтке бар. Терапевт өзінің жаңағы кеңесін айтады. Онкологқа барыңыз, эндокринологқа барыңыз. Егер ол кісілер өздерін жаңағы бірдеңкесін тапса, уже бас тартып, ем бастауға болады да, басынан. Сосын жаңағы дұрыстап тамақ ішу керек, көп клетчатка жеу керек. Мысалы, қазір осы жаз мезгілінде көкөністер өсіп жатыр. Көкөністер, бізден айтып жатыр, ол канцероген деген нәрсе бар. Канцероген деген, это жаңағы қатерлі ісікті шақыртатын факторлар. Ол фактор жаңағы қуырылған ет, мысалы, сосын балықтар, каптит етілген балықтар жеуге болмайды. Оның бәрі канцерогенге жатады. Сондай, сосын бізде осы Қазақстанда скрининговый методтар бар. Сол скрининговый методтарға көп кісілер қатыспайды. Өйткені ол кісілерді, мысалы, тіркеледі өз поликлиникаларына, бірақ қатысу. Ол кісілерді, мен ішкім іздеген жоқ, оны ішкім ол кісілерге іздемейді, потому что біз жаңағы теледидарға, мысалы, радиода айтылады ол. Мысалы, әйел адамдар 30-дан 70 жасқа дейін, мысалы, жатыр мойын сіңін диагностикасын жасап жатыр, келіңіздер деп өздері айтады. Әр адамның денсаулығы өзінде. Сол үшін жаңағы өз уақытысымен келіп сөйтіп тұрса, мен ойлайым, қатерлі ісіктің төменгі емес, уже басты сатында кесе, бізге өте жақсы, өйткені біз ем қабылдай алады да ол кісілер, и жазылуы тез ол кісілер. Рахмет, кеңесіңізге рахмет. Енді сіздерге жүгінетін адамдардың саны аз болсын деп тілейм. Аумин. Рахмет, бүгін студияға көңіл бөліп, өзіңіздің жаңа уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін алғыс айтамыз. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен ертеңгі эфирге дейін қоштасамын. Бас аман, бауыр бүтін болсын. Амандықта жүздесейік.